Бір күні Абдулла ибн Масуд радиаллаху анху төсек тартып хал үстінде жатқан уақытында оған халифа Осман радиаллаху анху келіп қал жағдайын сұрайды. Сонда екеуінің арасында мынандай бір әңгіме өрбиді. Шағымың бар ма дейді. Сонда науқас күнәларым дейді. Түсінікті, не қалайсың дейді. Раббымның кешірімін қалаймын дейді. Дәрігер шақырайын ба дейді. Сонда науқас жоқ, керек емес, мен ауру болған сол дәрігер ғой дейді. Ол Алла дейді. Сонда саған бір жақсылық жасайыншы дейді. Жоқ, керек емес дейді. Сонда Осман радиаллаху анху сенің артында қыздарың қалып барады ғой, ең болмағанда соларға қалсын дейді. Сонда Абдулла ибн Масуд айтады, сен сонда менің қыздарым кедей болып қалып қалады деп қорқып отырсың ба дейді. Әсте олай емес, себебі мен қыздарыма күніге кешке жатарда оқиға сүресін оқуды өсиет еткен дейді. Құрметті бауырым, қазір айтып отқаным оқиға сүресінің қасиеті. Бұл сүрені оқыған адам кедейлікке әсте жоламайды. Бұдан да бөлек пайғамбар саллаллаху алейхи басқа да хадистерінде былай айтады, оқиға сүресі байлық сүресі, оны балаларыңа үйретіңдер дейді. Тағы да бір хадисінде, әйелдеріңе оқиға сүресін үйретіңдер, өйткені ол байлық сүресі дейді. Құрметті бауырым, дұрыс түсін, бұл жерде байлық дегенде тек қана дүние байлығы емес, бұл жерде екі дүниенің де байлығы бар. Сондықтан оқиға сүресін оқуды әдетке айналдырады.